Енді Қазақстанда прокуратураның осы уақытқа дейін ашық болғанын көрген жоқпыз. Енді шынды керек е? 16 жылдан кейін ғана сотқа шартты түрде өзін мерзімінен бұрын босату туралы өтініш хатпен шыға алады. Тағайындалған 24 жыл жаза бойынша ол шағым келтіре алмайды. Жалғыз шырылдаған адам ол Байжанов болды. Мен аталған іс тіркелген күннен бастап, яғни процесс прокурор болғандықтан, оның кінәсі дәлелденетініне сенімді болдым. Жалпы адвокаттардың деңгейі қалай болды екі жақтың? Мүмкін Бишімбаев өзінің жазасын жеңілдетуге тырысқан шығар. Қылмыстық процестік кодексінің баптарына сәйкес бас бостандығынан айыру жазасы ең жоғарғы шегі 25 жылдан аспайды. Мемлекеттік айыптаушылар бір бапты алып тастады дәлелдемеуіне байланысты. Айтпақшы, алып тастадыңыздар. Бір сын айтып жатса, өзіңіз уайымдайсыз ба? Жалпы жүрегіңізге жақын қабылдайсыз ба кейбір істерді? Жоқ, жүрегіме жақын қабылдауға тырыспаймын. Өйткені бұл менің атқарып отқан жұмысым. Құрметті қазақ елі, құрметті ұлыстың көрермендері, оқырмандары, сіздермен бүгін алаңда үлкен сұхбат. Бұл сұхбатта өздеріңіз көріп отқандай, елде атышулы іс болған Қуандық Бишімбаевтың ісіне қатысты сот процесінде мемлекеттік айыптаушы болған Астана қаласының прокуратурасы басқармасының аға прокуроры Нұрбеков Саяхат Бағдатұлын шақырып отырмыз. Енді бүгінгі таңда біздің прокурорлар шын айтсақ елге танымал болды. Қазір бәрібір YouTube-та, TikTok-та осы мемлекет тарапынан айыптаушы болған азаматтар қазір ел аузында жүр. Дегенмен бұдан басқа бұл істің әр жағында не жатар, бұл істі жүргізу қаншалықты қиын болды. Әрине, бәрімізге сөзбен оңай айту, бірақ заң жүзінде қылмыстық кодекс аясында жұмыс жүргізу, ашық тікелей эфирде болған сотты жүргізу оңай емес шығар деп ойлаймын. Сол тұрғыда менің ойымша енді прокурордың сөзін тыңда, оның ішінде өздеріңіз білесіздер, ұлыс медиада біз қашанда енді біздің алаңға түрлі адвокаттар, түрлі кезінде сотталған азаматтар, әділдік іздеп келіп жатады. Енді бүгін бірінші рет біздің алаңда осы прокурордың келуі менің ойымша бұл үлкен жаңалық, бір үлкен қадам деп санаймын. Жалпы Бишімбаевтың сот ісін біз бір сот жүйесінің үлкен бір ашықтыққа жасаған қадам ретінде қазір бағалап жатсақ, менің ойымшында бұндай сұхбаттарға прокурорлардың да келуі алғашқы қадамдардың бір деп санаймын, және де бұндай ашықтықты мен өзім жеке басым шын айтсам қолдаймын. Сондықтан да Саяхат мырза, бүгінгі келген сұхбатыңызға көп рахмет. Енді сонау қарашадан бастап үлкен істі жүргіздіңіздер, оған бүкіл қоғам, бүкіл халық куә болды, өздеріңіз көріп отырсыздар. Енді істің үкімі шықты. Дегенмен бұл іс енді сіздерге прокурорларға қаншалықты оңай болды, қаншалықты қиын болды? Жалпы сот процесінің ашық болуына ұмтылсақ та бір кезде осы ашықтық қаншалықты керек еді дегенде күмәндар болды сол процесте. Жалпы бүкіл әлем талқылап атқан бұл сот процесіне жалпы қатысқаныңызға өзіңіз қуанасыз ба, өкінбейсіз ба? Енді сіз білесіз, сізге енді сұрау өте жоғары, халық біледі атыңызды, затыңызды деген сияқты. Сондықтан да жалпы бұл сот процесіне қатысты қазіргі өзіңіздің пікіріңіз қандай? Иә, Бишімбаев пен Байжановқа қатысты қылмыстық іс алқа билерінің қатысуымен алғашқы рет Қазақстанда тікелей эфирде жүргізілді. Аталған сот отырысын ашық түрде өткізу әрине әділ сот ісін шығаруға бірден бір кепіл ретінде болып танылады деп санаймын. Өзім аталған қылмыстық іс бойынша мемлекетті айыптауды қолдағаныма еш өкінбеймін. 9 қараша 2023 жылы аталған оқиға орын алғаннан кейін басшылық құрам маған сеніп тапсырып, аталған қылмыстық іс бойынша мені процесс прокурор ретінде тағайындады. Процесс прокурор дегеніміз ол сотқа дейінгі тергеп-тексеру тіркелген күннен бастап қадағалауды жүргізеді және бірінші сатылы сотта мемлекеттік айыпты қолдайды. Яғни мен Бишімбаевтың ісі бойынша мемлекеттік айыпты қолдап, сотқа дейін тергеп-тексеру барысында қадағалауды жүргіздім. Яғни сол 9 қарашадан бастап болған айып осы екі бап бойынша болды, ол өзгертілген жоқ па, әлде басында басқаша болды ма айыпта? Басында басқаша болды. Қылмыстық кодексінің 99 бабының бірінші бөлігімен тіркелді. Кейін қайта сараланды, 99 баптың екінші бөлігі 5 тармағына аса қатыгездікпен адам өлтіруге, және кейіннен қорлау
Бабы қосылды қылмыстық кодексінің 110-ші бабы бойынша. Енді Қазақстанда прокуратураның осы уақытқа дейін ашық болғанын көрген жоқпыз. Енді шынды кереге, әрине әртүрлі жабық істер болды бұған дейін. Дегенмен бұл іс жаңағы тікелей эфирде трансляцияланды, иә. Енді сіздерге бұл бірінші тәжірибе, иә. Жаңағы тікелей эфирде енді әр сөзіне мұқият болып, ешқандай жаңағы қателік өткізбей жүргізу деген жалпы моральдық тұрғыдан сізге қаншалықты бұл істі жүргізу оңай болды ма, әлде қиын болды? Сот отырысын тікелей эфирде жүргізу алғашында бізге қиын болды. Уайымдадыңыз ба? Уайымдадық, әрине. Кез келген адам уайымдады камераның алдында. Бірақ одан кейін сот отырысы барысында бұл форматқа да үйрендік. Өйткені өзіміздің қызмет барысында да кез келген жағдайларға біз әрдайым дайын болуымыз керек. Ал сот отырысында айтылған сөздер тек бұл тікелей эфирде ғана айтылған сот отырысындағы сөздер ғана емес, кез келген сот отырысында айтылған сөздер тараптармен талқыға салынуы мүмкін. Ал жалпы енді жабық соттағы мысалы прокурорлардың жұмысы, ашық соттағы прокурордың жұмысы айырмашылығы бар ма? Өзіңіз бір қандай тәжірибе алдыңыз? Мен ашық сот отырысына да, жабық сот отырысына да қатысқам. Жабық сот отырысының бір ерекшелігі ол жерде сотқа қатысушы тараптардан басқа өзге ешкім қатыспайды. Яғни прокурор, адвокат, сотталушы, судья және хатшы. Болды. Сол үшін жабық сот отырысы ретінде өткізіледі. Ал бұл енді ашық сот болғаннан кейін жаңағы бақ өкілдері, туысқандары барлығы емін еркін қатысты сот отырысына. Бірақ та кейбір кезеңдер жабық өтіп тұрды сот процесінде. Жәбірленуші тараптың өтініш хаты бойынша, яғни жәбірленуші Нукенова Салтанаттың суреттері, дене жарақаттары бар жерлерді жәбірленуші тарап өтініш хат келтіріп, жабық, яғни бақ өкілдеріне көрсетпеу мақсатында сұранды. Сондықтан сол жерлері жабық өтті. Енді сіздер прокурорлар енді түрлі істі жүргізесіздер ғой. Дегенмен бұл жерде жап-жас қыздың ге сондай қатыгездікпен өлтірілгенін көрсетілді. Жалпы бұл істі моральдық тұрғыдан сізге оңай болды ма, әлде енді Қазақстанда мысалы тұрмыстық зорлық-зомбылықтан қаншама қыз келіншектер қайтыс болады екен, иә? Ол іс бойынша әр қылмыскер өзінің сондай бір жауапкершілігін үкімін алмайды, өкінішке орай, иә. Оған енді жақында мына тұрмыстық зорлық-зомбылық бойынша президент заңға қол қойды, иә. Енді ғана қоғам өзгеріп келе жатыр. Жалпы сізге бұндай істі жүргізу моральдық тұрғыдан қалай, әлде сіз бұрындары бұндай істерді жүргіздіңіз бе? Әрине, бұндай істерге мен бұрыннан қатысып келе жатырмын. Маған ешқандай қиындық келтірмеді бұл іске қатысуға. А сіздің ең атышулы істеріңіз қандай бар өзіңіздің? Әйел кісілерге қатысты зорлау істері бойынша, сыбайлас жемқорлықпен байланысты істер бойынша, есірткі заттарын заңсыз сақтау, тасымалдау, өткізу қылмыстық істері бойынша мемлекеттік айыпты қолдадым. Карьераңыз прокуратурадағы неше жыл? Жүрсек келіп жатырсыз? 6 жылдан асты. 6 жылдан асты. Осы 6 жылдан астам егер санағанда қанша істі қарастырдыңыз? Өз басым 300-ден астам қылмыстық іске қатысты мен мемлекеттік айыптаушы ретінде. 6 жылда 300-ден астам іс, иә? Өйткені оның арасында ұрлық бар, дене жарақатын келтіру бар, кез келген кішігірім істер барлығына бізде қатысамыз. Жалпы әйелдерге қатысты зорлық-зомбылықтың соңғы уақытта көбейгенін өзіңіз байқадыңыз ба? Мемлекеттік айыптаушы ретінде қалай ойлайсыз? Жоқ, ол әйелге қатысты зорлық-зомбылық келтіру көбіне бұға дейін әкімшілік құқық бұзушылық ретінде қаралды. Ал 15 сәуір президент қол қойған заң бойынша аталған санатты құқық бұзушылықтар қылмыстық кодекске ауыстырылды. Яғни бұрынғыдай айып алып, басын алып қашу деген енді бұдан былай қарай болмайды, иә? Яғни солай ғой, дұрыс қой. Қатаң түрде қылмыстық жаңағы жауапкершілікке тартылды. Заңға өзгерістер енгізілді, тиісті. Осылай болады, иә, жақсы. Ал жалпы ең басынан бастап осы Бишімбаевтың ісі бойынша, иә, енді бұл жерде жаңа айтып отырғанбыз, енді Салтанат Нүкенова әйел адам болғаннан кейін бәрібір бұл қыз келіншектерге жасаған қылмыстық
деп айтып атырмыз. Тіпті заңның өзін салтанат заңы деп қазір қоғам өзі атап алды. Сондықтан да мен жаңа сізден сұрап жатқаным, енді жалпы зорлық-зомбылыққа қатысты соңғы уақытта педофилдер көбейіп кетті. Енді білмеймін, мүмкін бұрындары әлеуметтік желі ондай болмады ма, білмеймін. Әйтеуір соңғы уақытта бір қоғам біртүрлі, журналистер болғаннан біз енді сеземіз, қоғам біртүрлі сондай қатыгез болып кеткен сияқты да. Ал сіз енді прокурор ретінде әр жақ қалай көреді екен деген, бұл сіздерге бір күнделікті бір сияқты шығар, иә, бірақ та бізге, иә, күнделікті жұмыста мемлекетті айтып қолдап жүргеннен кейін, жұмыста күнделікті осындай қылмыстық істермен танысып зерделеп оқып жүргеннен кейін күнделікті іс болып көрінеді бізге. Бірақ өздеріңіз жүрек өттеріңізді жақын қабылдайсыздар. Мысалы, мен сіздің әріптесіңіз Айжан ханым бір әйел ретінде өзіне жүрегіне жақын қабылдаған сияқты болды бұл істі. Ал сіз өзіңіз қалай қабылдайсыз? Мен өз басым жоқ, барлық қылмыстық іс бойынша бір қалыпты қылмыстық кодекспен заң аясында ғана қараймыз. Айыпталушының министр екені, бір басқа да бір шенеунік екені қандай да бір сіздерге психологиялық тұрғыдан әсер ете ме жалпы? Жоқ, маған өз басыма ешқандай әсер етпейді. Ол министр болсын, кім болсын, қарапайым адам болсын, жасаған заңсыз іс-әрекетіне сот алдында жауап беру қажет. Солай да сіздерде, иә. Енді біз... Бірақ прокурор бұл тек мемлекеттік айыпталушы соттау ғана оның негізгі мақсаты емес прокурордың. Прокурор егер сот отырысында сотталушы адамның кінәсі дәлелденбеген болса, онда ол айыптан бас тарту қажет қылмыстық процесс кодексінің заңдарына сәйкес. Сіздер тікелей эфирді көрсеңіздер, Байжановқа қатысты мемлекеттік айыпталушылар бір бапты алып тастады дәлелдемеуіне байланысты. Айтпақшы, алып тастадыңыздар. Болған қылмыс туралы хабарламау 434-ші бап, қылмыстық кодексінің 434-ші бабы бойынша біз айыптан бас тарттық. Яғни сіздер сот процесінде кейде бір айыптың дәлелдемегенін көрсеңіздер, яғни сіздер объективті түрде бас тарта аласыздар, иә? Басынан бастап айып осындай, біз соңына дейін отырғызуымыз керекпіз, басқа амал жоқ деген принцип жоқ. Жоқ, мемлекеттік айыпталушыларда ондай жоқ. Егер кінәсі дәлелденбейтін болса, онда мемлекет айыптаушы айыптан бас тартуы қажет. Ал егер сіздер сол баптан бас тартпағанда, онда Байжановқа беретін мерзім басқаша болар ма еді? Жоқ, әлде сондай ма? Жоқ, сондай. Екі бапта бірдей 6 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көзделген ол жерде. Ал жалпы Қуандық Бишімбаевтың ісіне қатысты қоғам, енді жұртшылық өмір бақи бас бостандығынан айырсын деген талап қойды. Тіпті егер осылай өмір бақи бас бостандығынан айырмаса, біз жаңағы сосындай талап қоямыз деген қоғам белсенділері болды. Ал сіз өзіңіздің тарапыңыздан жалпы бұл соттан қандай жаза күттіңіз ең бастысы? Бірақ мысалы мен өзім жеке басым ойладым, прокуратурада өмір бақи бас бостандығынан айыруды талап еткен шығар деп ойладық. Өйткені бұл талап ету процесі жабық өтті ғой. Халықтың барлығы пікірлерде, бейнежазбалардың астында, комментарий пікірлерде оған өмір бақи бас бостандығынан айыру жазасын тағайындауды сұрады. Алайда соңғы мәліметтерге сәйкес, соңғы 5 жылда республика көлемінде осы тектес, яғни әйелдеріне қатысты адам өлтіруді, аса қатыгездікпен адам өлтіруді жасаған адамдарға 15 жылдан 18 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазалары тағайындалған сот тәжірибесі бойынша. Аталған тәжірибені басшылыққа алып, сонымен қатар Бишімбаевқа өмір бойына бас бостандығынан айыру жазасын тағайындау үшін 10 алқабидің барлығы бір ауыздан 10 дауыс беру қажет және судья дауыс беру қажет болатын. Ал біз Бишімбаевқа жаза сұрау барысында, ұсыну барысында аталған сот практикасын назарға алып, Бишімбаевтың бұрын сотты болған, оның қылмысты алкогольді масан күйде жасағанын ескеріп, оған осы бапта көзделген 20 жыл, яғни ең жоғарғы бас бостандығынан айыру жазасын сұрадық. Ал қорлау бабы бойынша ең жоғарғы 7 жыл бас бостандығынан айыру жазасын сұрап, түпкілікті жазаларды ішінара қосу арқылы 24 жылға бас бостандығынан айыру жазасын сотқа ұсындық. Неге 27 жыл сұраған жоқсыздар? Қылмыстық процесстік кодексінің баптарына сәйкес бас бостандығынан айыру жазасы ең жоғарғы шегі 25 жылдан аспайды. Бас бостандығынан айыру жазасы 25 жылдан көп бере алмайды. Көп бере алмаймыз, иә. Қызық. Ал практика бойынша өмір бойына бас бостандығынан айыру жазасы 2 немесе одан да көп адам өлтіргендерге қатысты қолданылады және бұрын осындай аса ауыр адам
өміріне қатысты қылмыс жасаған адамдарға тағайындалады практика бойынша. Әйтеуір Америкада көрсетіліп жатады ғой, 400 жыл, 500 жыл деп беріп жатады ғой, 200 жыл деп жаңағы. Ондай бізде тәжірибе жоқ, иә? Бізде ондай жоқ. Ал сонда егер прокурорлар өмір бақилық жаңағы жазаны сұрамаса, алқабилер өздері шеше алмай ма сонда? Шеше алады. Шеше алады, иә? Оларда ондай мүмкіндік болды, иә? Мемлекеттік айыптаушылар тек сотқа ұсынады, осындай жаза тағайындауды ұсынамыз деп. Ал түпкілікті шешімді алқаби мен сот шешеді. Қандай жаза тағайындау қажет туралы. Сонда алқабилер түгел жаңағы өмір бақи бас бостандығынан айырсын деген шешім. Бір ауыздан шешім қабылдаса, онда тағайындай алады сот. Ал қанша адам қандай дауыс бергені бар ма сіздерде? Жоқ, ондай мәлімет жоқ. Айтпады. Оның бәрі құпия ма? Құпия түрде ол кеңесу бөлмесінде шешілді, ол бізге жарияланбайды. Жалпы бұл істі бастаған уақытта сіз ол кісінің кінәлі екеніне көзіңіз жетті ме мысалы? Мен... Әлде сіздер сот ісі бастағанда қалай болады, адвокаттар қалай болады, қоғамның әсері қалай болады деген бір үрей бола ма өздеріңіз мысалы? Кез келген прокурор енді әрине істі бастағанда сіздер өздеріңізге сенімді боласыздар, бірақ енді әртүрлі жағдайлар болады ғой. Бұл істің басында тұрғанда сіздер қалай ойладыңыздар, өзіңіздің болжамыңыз қандай болды? Мен аталған іс тіркелген күннен бастап, яғни процесс прокурор болғандықтан, оның кінәсі дәлелденетініне сенімді болдым. Аталған қылмыс құпылшылықты Бишімбаевтың жасағанына бірақ сіздер ол кісінің алқабилерді сұрайтынын күткен жоқсыздар ғой деймін, иә? Қалай ойлайсыз, неліктен ол кісі алқабилерді күтті? Жоқ. Сонда ол кісіні ақтап залдан босап шығамын деген үміт болды деп ойлайсыз ба? Қалай ойлайсыз? Жоқ, біз білдік ол алқаби сұрайтынын, өйткені тергеп тексерудің соңында тергеуші Бишімбаевты қылмыстық іспен таныстыру барысында Бишімбаев жазбаша өтініш хат білдірген. Сотта менің қылмыстық ісімді алқабилердің қатысуымен өткізуді сұраймын деген. Аталған арыз қылмыстық іс құжаттарына тіркелген болатын, прокуратураға зерделеуге түскен кезде. Сол кезден бастап біз білдік, ол алқабиді сұрайтындық туралы. Қалай ойлайсыз, бұл жердегі Бишімбаевтың мақсаты не болды? Неліктен ол кісі алқабилерді сұрады деп ойлайсыз? Жалпы сіздерде, сіздің сот жаңағы процестердегі тәжірибеңізде алқабилерді екінің бірі сұрамайтын шығар? Қалай? Қазіргі уақытта көптеп қаралып жатыр алқабилердің қатысуымен. Алқабилерді сұрау ол әрбір сотталушының құқығы. Егер ол осындай өтініш хат келтірсе, сот оған бас тарта алмайды. Міндетті түрде алқабилердің қатысуымен қарау қажет. Жалпы бұның артында қандай жаңағы мақсат, мүдде болды деген сұрақ туындайды. Оның ойын білмедім мен, Бишімбаев неге тағайындаған сұраған. Өйткені мысалы сол Америкада алқабилер кейде адамды ақтап кәдімгідей залдан босатып жататын уақытта бар, иә? Сондай жағдайлары бар. Мүмкін Бишімбаев өзінің жазасын жеңілдетуге тырысқан шығар. Жеңілдету айтпақшы, ол кісінің кеше әртүрлі жаңағы версиялар жазыла бастады. Ол кісінің үкімі шыққанда біреулер 8 жылдан кейін ол шығып кетуі мүмкін, біреулер 16 жылдан кейін шығады. Енді шыны керек, біздің қоғам жалпы қаңтар оқиғасынан кейін бізде енді сәл халықта кішкене үрей бар, қорқыныш бар, түрлі ақшасы барлар, байланысы бар адамдар жалпы түрмеде отыр ма, отырған жоқ па дегенде күмән бар. Ол сұрақ мысалы бізде жаңағы Кәрім Мәсімовке қатысты, Қайрат Сатыбалдыға да қатысты, енді қоғамның заңды сұрағы, иә? Көзіміз көрмегеннен кейін, білмегеннен кейін. Қалай ойлайсыз, бұл жерде Қуандық Бишімбаев, иә, жаңағы үлкен ауыр екі бап бойынша айыпталып, алқабилердің шешімімен осындай 24 жылға сотталған қылмыскер ретінде бұл кісі қанша жыл отырып, қанша жыл жаңағы одан ерте шығу мүмкіндігі бар бұл жерде? Нақты айта аласыз ба? Қылмыстық кодекстің 72-ші бабына сәйкес Бишімбаев аса ауыр санатты қылмыс жасаған үшін сотталған, ол кемінде шартты түрде мерзімінен бұрын босатылу үшін 3-тен 2 бөлігін, яғни 24 жылдың 3-тен 2 бөлігін алсақ, 16 жылдан кейін ғана сотқа шартты түрде өзінің мерзімінен бұрын босату туралы өтініш хатпен шыға алады. Алайда бұл мәселе сотпен сот отырысында қаралады. Сот Бишімбаевтың түзелмегеніне мән береді. Оның мекеме ішінде қандай да бір құқық бұзушылық жасаған, жасамағандығын, сонымен қатар жәбірленушінің пікірін ескере отырып, сот босатуы мүмкін, немесе босатпауы да мүмкін.
Айтпақшы, жәбірленушінің пікіріне байланысты. Кеше соттан кейін осындай жаңалықты оқыдық жалпы. Бұл қандай, қаншалықты тәжірибеде бар процесс? Жәбірленушінің келісімімен, рұқсатымен, пікірімен адамдарды шығару деген? Мерзімінен бұрын ол бар практика ма, әлде бұл бірінші рет қолданайын деп тұр ма? Жоқ, бұл қылмыстық процестік заңнама да көзделген, бірақ ол жерде нақты жәбірленушінің пікірі міндетті түрде ескеріледі деп көрсетілмеген. Бірақ осы жеке адамдарға қатысты қылмыстар бойынша жәбірленушінің пікірлерін қазір таңда соттар ескеріп қолданып жатыр. Бірақ ескермейді, шығуы мүмкін бе ерте мерзіміне? Бұндай адам өлтіруге қатысты жәбірленушіні шақырады әдетте сот отырысына. Оның пікірін ескереді. Ал басқа сыбайлас жемқорлықпен байланысты қылмыстық істер бойынша ол жерде жәбірленуші жоқ болғандықтан олардың пікірінсіз сот өзі қарай береді. Ол жерде жәбірленуші мемлекет емес пе, үкімет емес пе? Жоқ, ол жерде прокурор қатысады. Мемлекеттің атынан ол жерде де прокурор қатысады. Прокурордың пікірі. Бұл жерде прокурордың пікірі ескеріледі, иә, сонда. Ал бұл жерде прокурордың емес, жәбірленуші. Прокурор да қатысады бұл жерде, жәбірленушінің өкілі де қатысады. Тек қана 16 жылдан кейін ғана қаралуы мүмкін, иә. 16 жылға дейін. 16 жылдан кейін ол шығып кетеді деген мәселе емес бұл. Ол жерде де сот мән-жайды тексереді, қарайды. Сөйтіп түпкілікті шешім қабылдайды. Бірақ енді 16 жылға дейін Қуандық Бишімбаев түрмеден шықпайды. Дұрыс қой, иә? Шықпайды. Ол 100%-ға ақпарат. Иә. Қазір алда апелляция болады ғой, иә? Ол кісі жақтар, адвокаттар апелляцияға береміз. Яғни бұл апелляция да бұл сіздердің мойындарыңызға қазір келетін үлкен тағы да процесс қой, сонда. Иә, қылмыстық процесс кодексінің талаптарына сәйкес сотталған адам 15 күннің ішінде үкіммен келіспеген жағдайда шағым келтіре алады. Апелляцияда қарау өзінің тәртібі бар. Егер сотталған адамның жағдайын ауырлататын мән-жайлар қойылмаса шағымда, онда апелляциялық сот олардың қатысуынсыз үкімнің заңдылығын тексеру мүмкіндігі бар. Сондықтан апелляцияда Бишімбаевтың мен Байжановтың қатысуы, қатыспауы сол кезде шешіледі. Сот отырысында. Ал жалпы сіздің тәжірибеңізде апелляцияда бір шешімді өзгерткен сот процестері болды ма Қазақстанда? Өзім тәжірибемде болды әрине, бірақ елеулі түрде өзгертілген сот үкімдері болған жоқ. Мүлдем өзгертілген, елеулі түрде бір ондай? Өзімнің жеке практикамда болған жоқ. Ал қалай ойлайсыз, бұл процесте жаңағы алқабилердің болуы, иә, енді апелляцияда алқабилер енді болмайды ғой, иә? Апелляцияда болмайды. Бұл жерде енді тек қана... Бұл жерде қылмыстық процесс кодексінің 662 бабына сәйкес Бишімбаев жаза мерзіміне шағым келтіре алмайды. Алқабилермен қаралған қылмыстық істердің үкім бойынша шығарылған үкімнің бұл қайта қарау ерекшеліктері. Яғни ол алқабилерді таңдау, отбор дейді ғой, отбор присяжных, таңдауға, қандай да бір қылмыстық процесс заңнаманың бұзылуына сот отырысында сол жағдайларда ғана шағым келтіре алады. Ал өзінің өзіне тағайындалған 24 жыл жаза бойынша ол шағым келтіре алмайды. Шағым келтіре алмайды. Келтіре алмайды. Ал егер алқабилер қарамағанда ол келтіре алатын еді. Алқабилер қарамаса, иә. Ерекшелігі, иә. Иә, ерекшелігі алқабилермен қаралатын қылмыстық істер бойынша. Өзіңіз қалай ойлайсыз жалпы? Кеше өткен сот процесінде барлығы келісті, енді Нүкеновтер тарапы да келіскен сияқты болды, Бишімбаев та үндеген жоқ, иә, келіссем деді. Сіздер де үндеген жоқсыздар, бірақ та жалғыз шырылдаған адам ол Байжанов болды. Бәріміз көрдік, мен келіспеймін, менің ешқандай жазығым жоқ деп енді айтты. Сіз өзіңіз қалай ойлайсыз Байжановқа қатысты? Байжановқа біз мемлекеттік айыптаушы ретінде сотқа 4 жыл бас бостандығынан айыру жазасын тағайындауды ұсындық. Өйткені ол айыпталған бап бойынша, қылмыстық кодексінің 432 бабы бойынша ең жоғарғы мерзімі 6 жылға бас бостандығынан айыру жазасы көзделген болатын. Алайда қылмыстық кодексінің 55-ші бабына сәйкес оның Байжановта жеңілдететін мән-жайлар болып, ауырлататын мән-жайлар жоқ болуына байланысты оның ең шекті мерзімі 4 жылдан аспайтын болатын. Сондықтан біз 4 жылға бас бостандығынан айыру жазасын сұрадық, ұсындық. Алқабилердің шешімімен оған 4 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Яғни
оның жасаған іс-әрекеті сот отырысында толық дәлелденді деп санаймын. Сіз өзіңіз солай санайсыз, иә? Әрине. Бірақ енді ол мүлдем мойындаған жоқ, мен ол білген жоқпын деп бүкіл сот процесі бойынша. Ол өзі мойындаған жоқ, бірақ алқабилердің шешімімен ол кінәлі деп танылды. Яғни оның кінәсі толық дәлелденді деп санаймын. Айтпақшы, Нүкеновтердің адвокаты Жанна Оразбақова осы Байжановтың кейсін жалпы қоғамға үлгі болу керек. Яғни адамдар үндемей қалмау керек, иә? Тападай тал түсте күні бойы қиналып жатып, жаңа қыздың өліп кетуі не барлық адамдардың немқұрайлылығы кінәлі деп мәлімдеме жасады, иә? Жалпы біздің қоғамда немқұрайлыққа қатысты, иә, жалпы біз көбіне жемқорлықты айтамыз, иә, әртүрлі жағдайларды, әсіресе осы зорлық-зомбылыққа қатысты, иә, көп адамдар туыстары көріп атады әртүрлі әйел адамның зомбылықта болғанын. Өзіңіз қалай ойлайсыз, жалпы біздің қоғамда немқұрайлыққа қатысты? Бұл менің ойымша бірден бір бірінші кейстердің бірі, иә? Мен осындай бір немқұрайлық көрсеткен атышулы істер есімде жоқ. Өзіңіз қалай ойлайсыз, жалпы немқұрайлық? Менде Байжанов бір кәдімгідей Нүкеновті өлтіруге атсалысқан жоқ, иә? Сөзіне қарағанда ол түсінбей қалды ол кісінің өліп жатқанын, иә? Бірақ немқұрайлық танытты, иә? Менің өзім жеке басым әйел адам ретінде жалпы салтанатқа бір егер көмек қолын тигізсе, дәл сол Байжанов, иә, егер таңертең кірген, түсте кірген, бір уақытта бір енді көріп, бірден дәрігер шақырғанда бәлкім салтанатты аман қалдыра ма деген біз енді адамгершілік әйел ретінде бір уайымда болды. Дегенмен қалай ойлайсыз, қоғам неге кейде осындай немқұрайлық танытады? Енді осы Байжановтың кейсінен кейін бұл сабақ болу керек пе жалпы? Әлде енді прокурорлар, жаңағы біздің полициялар енді өзінің жаңағы қызметтерінде куәгерлер, көп адамдар куәгер болып кетеді бізде. Шыны керек, оны мойындау керек, иә? Ал немқұрайлық үшін деп бірінші рет мысалы мен көрдім. Жалпы өзіңіз қалай ойлайсыз, біздің қоғамда немқұрайлықты жеңу керек деп ойлайсыз ба? Жалпы бұл бұған қас кеше Жанна айтты ғой қатты. Осы тұрғыда өзіңіздің азаматтық позицияңыз қандай? Байжанов қылмысты жасыру бабы бойынша кінәлі деп танылды. Яғни оның іс-әрекеті ол өзінің туыс ағасы Бишімбаевтың жасаған қылмысын біле тұра улики дейді ғой, дәлелдемелерді жоюға бағытталған іс-әрекеттерді жасаған. Айтпақшы, нашаттар спиртті туралы бірнеше рет айтылды, ақыры ол табылған жоқ, иә? Ол спирттің қайда кеткені табылған жоқ, иә? Табылған жоқ. Ал сосын кейін салтанаттың сол жерде болған киімдері. Киімі жоқ, иә? Ну, қара костюм, ақ рубашка, қара шалбары жоқ па сонда? Жоқ, бар, шалбары бар. Олардың бәрі заттай дәлелдеме ретінде танылған. Олар бар, иә? Иә. Бірақ нашаттар спирт жоқ. Нашаттар спирт жоқ. Нашаттар спиртті Байжановтың айтуы бойынша Байжановтың көмекшісі Байжановқа алып келіп берген аптекадан, дәріханадан. Байжанов оны Бишімбаевқа берген. Әрі қарай қайда кеткені белгісіз. Ал қалай ойлайсыз, Гүлнар Насырбекова деген мысалы кісі сотқа қатысты, иә? Сол кісіге қатысты мысалы қоғамда бір сұрақтар қалды. Ол кісі бұл процесте ақпаратты білген сияқты болып бізге көрінді. Сізге олай көрінген жоқ па? Жоқ. Айта алмаймын ол туралы. Ол куә ретінде сұралды, сот өзінің бағасын берді оның берген жауабына. Енді біртүрлі да негізінде айтылған сөздері. Жалпы сіз ойлайсыз, қалай ойлайсыз? Енді мен үшін мысалы сотта сөз сөйлеу ол ант береді ғой, мен барлығын шын айтамын деген сияқты. Бірақ та бұл жерде әртүрлі куәгерлердің сөздерінің кейде бір-бірлеріне сәйкес келмей жатқанын көрдік. Оны мен ғана емес, бірнеше адамдар көрді. Жалпы сотта жаңағы шынайы ақиқатты айтпаған үшін жауапкершілікке тарту деген фактілер болды ма бізде? Өз басымда білмейді екен ондай тәжірибе бар жоғын. Өйткені біртүрлі жаңағы сөздер айтты, мысалы дәл Гүлнар Насырбековаға қатысты бір сөздер қызық болды. Тағы да бір жаңағы қыздар сөз сөйлегенде сөздері қарама-қайшы келіп жатқан, енді сондай. Оны мен ғана емес, біраз жаңа комментарийлерді әлеуметтік желіде. Сіз өзіңіз байқаған жоқсыз ба ондай нәрселерді? Аталған куәлер сотпен сот отырысында сұралды. Сот олардың әрбір жауабына құқықтық баға бере отырып, түпкілікті іс бойынша шешім қабылдады. Яғни оның қазір ол
өтірік айтты, шын айтты деп мен қазір сараптама жасай алмаймыз десеңіз, иә. Түсінікті. Сот үкіміне қатысты бұл жерде жаңағы Байжановқа орташа деңгейдегі, ал кімге? Бишімбаевқа жаңағы максималды қатаң деңгейдегі түрмеде өз жазасын өткеру берілді. Жалпы бұл дегеніміз не? Ол қандай түрмеде өзің жазасын өтейді? Байжановқа қауіпсіздігі орташа қауіпсіз мекемесінде жаза өтеу тағайындалды. Бұл дегеніміз Қылмыстық кодексінің 46-шы бабының талаптарына сәйкес бірінші рет 2 жылдан жоғары мерзімге сотталған адамға орташа қауіпсіз мекемесі тағайындалады. Орташа қауіпсіз мекемесі жалпы тілмен айтқанда бұрынғы общий режим дейді ғой. Сонда мекемеде өтейді. Оның өзінде Байжанов та УДО бойынша шығады, иә? Ол санағанда менің ойымша осы жыл соңына дейін ол шығып қалады, иә? Жоқ, Байжановқа 4 жыл тағайындалды. Ол шартты түрде мерзімінен бұрын босатылу үшін жартысынан кемінде жартысын өтеу керек. 2 жыл отыру керек, иә? Толық ол бірде. Жоқ, жоқ. Байжановқа қатысты кемінде жартысын өтеу керек мерзімін. Яғни 2 жыл отыру керек. 2 жыл. 2 жылдан кейін ғана сотқа өтініш хатпен шыға алады. Бұл жағдайда да сот мән-жайларын бәрін ескеріп, оның түзелген, түзелмегенін назарға алып, шешім қабылдайды. Ал Бишімбаев жаңағы қауіпсіздігі жоғары. Барынша жоғары мекемесінде өтеу тағайындалды. Қауіпсіздігі жоғары мекеме дегеніміз не? Сол туралы айтып беріңізші. Ол қандай мекеме? Кімдермен ол кісі отырады? Ол мекеме біздің құзыретімізге кірмейді, ол сотталғандарды, сотталғандарды қылмыстық атқару жүйесі комитеті өздері бөледі, қай адам қай мекемеде жазасын өтейді. Қауіпсіздігі барынша жоғары мекемесі дегеніміз бұрынғы сөзбен айтқанда строгий режим дейді. Ол мекемеге Бишімбаев неліктен оған тағайындалды? Өйткені Бишімбаев 2018 жылы бас бостандығынан айыру түрінде жазасы тағайындалып сотталған. Сондықтан бұл мекемеге бұрын бас бостандығынан айыру жазасын өтеген адамдар ғана жіберіледі. Қылмыстық процесс заңнаманың талаптарына сәйкес. Сондықтан оған қауіпсіздік барынша жоғары мекемесі тағайындалды. Ал бұл жерде жаңағы педофил, әртүрлі андай өте қауіпті қылмыскерлер де осындай жаңағы. Жоқ, ол қылмыс санатына бөлінбейді. Ол жерде бұрын сотталған адам ба, бұрын сотталмаған адам ба, солай жіберіледі. Тек қана сондай принцип бойынша, иә, сол принциппен жолданады. Және де ол осы алдағы 24 жылда тек қана осы режимде отыра ма, әлде ол кейіннен өзгерте ала ма, орташа режимдегі колонияға мысалы? Ол жағын білмедім, оны қылмыстық атқару жүйесі комитеті өздерінің ішкі ережесі бойынша. Ал сіздер прокурорлар ретінде бұны қадағалай алмайсыздар ма? Өз тәжірибемде білмейді екенмін мен, өйткені тек сотқа қатысам, мемлекет айыпты қолдаймын. Ал ары қарай қалай жазасын өтейді, ол менің құзыретіме кірмейді. Ал дегенмен де ондай мүмкіндік болуы мүмкін бе? Сонда сөйтіп ойлауға бола ма? Айта алмаймын, ол жағын білмейді. Қалай ойлайсыз? Білмейді екен ол жағын. Саяхат Мырзан, жалпы бізде бұндай қылмысқа қатысты ең жоғары жаза алған менің ойымша Қуандық Бишімбаев. Дәл осындай бап бойынша. Әлде бұған дейін басқа да фактілер болды ма? Жалпы қалай ойлайсыз? Бишімбаевқа неліктен сондай қатаң жаза тағайындалды? Өйткені Бишімбаев... Өйткені көп адам, мысалы, оған қоғамның пікірі кірісіп кетті, қоғамның ықпалы. Бишімбаевқа бұндай қылмыс жасаған адамдар осыған дейін 8-10 жыл ғана алып, мысалы, шығып жатты деген сияқты пікірлер бар. Мен Бишімбаевқа тағайындалған жазаға қоғам пікірі әсер ете қойған жоқ деп санаймын. Өйткені алқаби мен сот Бишімбаевқа жаза тағайындау барысында оның бұрын сотты болғанын ескеріп, аса қатыгездікпен адам өлтіру жасаған, сонымен қатар қорлау қылмыстық кодексінің 110-шы бабын жасаған ескере отырып, алкогольді масан күйде қылмысты жасаған, оның іс-әрекетінде қылмыстың қауіпті қайталану болуын ескеріп, жоғарғы шекке жақын, яғни 24 жылға бас бостандығынан айыру жазасын тағайындаған сот. Ал сіздер осы сот процесі барысында әлеуметтік желіні оқып қарадыңыздар ма, мониторлап, ел не айтып жатыр деген сияқты қызығушылық болды ма өзіңіздің тарапыңыздан, уақытыңыз болды ма? Сот отырысы барысында мен әріптестерім, туысқандарым, таныстарым әлеуметтік желілердегі видео үзінділерді жіберіп отты. Мүмкіндігінше әр сол видеоның астындағы пікірлерді қарап танысып оттым. Қолдау көрсеткен азаматтарға алғысымды білдіремін. Көбіне мемлекеттік айыптаушыларды бізді қолдау көрсетіп,
жақсы пікірлер жазып отты. Менің ойымша бұл бірінші рет жалпы қоғамда мемлекеттік айыптаушыларды сондай қолдап кеткен қалай ойлайсыз? Айта алмаймын, бірінші рет. Мүмкін бұрынғы істерде де болған шығар, бірақ осы қылмыстық іске өзім қатысып жатқаннан кейін өзіме жолданған бейнежазбалардың пікірлерін танысып осындай қорытындыға келдім. Бір сын айтып жатса, өзіңіз уайымдайсыз ба жалпы? Жүрегіңізге жақын қабылдайсыз ба кейбір істерді? Жоқ, жүрегіме жақын қабылдауға тырыспаймын. Өйткені бұл менің атқарып отқан жұмысым. Саяхат мырза, жалпы өзіңіз осы сот тарапында адвокаттардың, мысалы, бізде жаңағы желіде енді бәріміз қазір TikTok-та отыратын заман болып кетті ғой, шыны керек. Ауылдағы әжелерімізге дейін, балаларымызға дейін бәріміз TikTok-та отырады, оқиды, сонымен пікір қабылдасады. Жалпы өзіңіз қалай ойлайсыз? Жалпы адвокаттардың деңгейі қалай болды екі жақтың? Сіз енді біраз сот процестерінде түрлі-түрлі адвокаттарды көріп жүрген адамсыз ғой. Біз адвокаттардың жұмысына, қорғаушылардың жұмысына, олардың кәсіби қызметтерінде бойынша қандай да бір түсініктеме бере алмаймыз, өйткені сот отырысында әр тарап өзінің тек қызметін атқарады. Яғни мемлекет айыптаушылар айыптайды, ал қорғаушылар қорғайды. Сізде тек қана сондай? Сондай, олардың қалай айтты, оны түсініктеме бере алмаймын, ол әркім өзінің жұмысы. Өйткені, мысалы, Бишімбаевты қорғаған тарапқа, адвокатқа, мысалы, халық кәдімгідей шүйлікті, оңбағандар, қарғысатсын сендерді деген сияқты. Ол адвокаттар, біз енді өзіміздің жұмысымызды атқарып жатырмыз деп ақталумен әлек болды. Сол тұрғыда сіз ішкі атмосфераны қалай көрдіңіз деген тұрғыда ғой? Мен де солай қабылдаймын. Маған ол адвокаттар өздерінің жұмысын жасап отқанын көрінді. Жалпы бұл Бишімбаевтың ісі енді ашық сот ретінде тарихта бірінші болып қалатын шығар. Енді дегенмен сіздің өзіңіздің әріптестеріңіз бар, прокурор, иә. Жалпы бұл процеске қатысты ол кісілердің пікірі қандай болды әріптестеріңіздің? Жалпы ашық соттың сіздер болғанын әрі қарай қолдайсыздар ма? Алдағы процестердің, жалпы кез келген процестің тікелей эфирде берілу әрі қарай жалғассын деп, егер халық талап етіп жатса, қоғам тарапынан сондай ұсыныс болса, сіздер әрі қарай қалай қарайсыз? Сот отырысы барысында біздің әріптестеріміз үнемі бізге қолдау көрсетіп отты. Сондықтан әріптестерімізге ғана емес, барша азаматтарға өзіміздің алғысымызды білдіреміз. Осылай қолдау көрсетіп бізге алғысын білдіріп отқанға. Өзім ойым бойынша сот отырысын ашық түрде өткізу ол сот төрелігін әділ өтуіне бірден бір ықпал етеді деп санаймын. Сондықтан сот отырыстарының ашық өтуін өз басым қолдаймын. Қолдайсыз? Қашан да енді тікелей эфирде кез келген істі жүргізуге дайынсыз, иә? Дайынбыз. Ашық сот отырысын тікелей эфирден көріп отқан азаматтар, менің ойымша судьяның, мемлекеттік айыптаушы прокурордың, қорғаушы адвокаттардың жұмыстарын көріп, өздерінің құқықтық сауаттылығын одан әрі арттырады деп санаймын осылай сот отырыстарын көрген кезде. Саяхат мырза, жаңа айтып отырсыз, комментарийларды қараймын деп, иә, уақытыңыз келгенде жаңағы елдің не жазып жатқанын қарап отырамын дейсіз. Жалпы бұл іске қатысты сіздің отбасыңыз, мысалы, қалай, ата-аналарыңыз бар шығар, иә, өзіңіздің жаңа Тараздың тумасымын деп айтып жатырсыз. Мысалы, ол кісілердің пікірі қандай болды? Туысқандарымның, әріптестерімнің, жерлестерімнің пікірлері жақсы болды. Олар үнемі қолдау көрсетіп отырды маған қатысты. Сізге бір енді әртүрлі істер болды, бір таныс тамыр іздеп сондай бір қоңырау шалатын кездер бола ма? Жоқ. Ондай болмай, ешқашан болған емес? Жоқ, ешқашан болған емес. Бір группаластарыңыз істі болады, біз бәріміз қазақпыз, бір іс болса танысыз деп тамыр іздейтін халықпыз, ондай бір жағдайлар болмай ма өзіңізде? Жоқ, өз тәжірибемде ондай болған емес жағдайлар. 6 жыл прокурормын деп отырсыз, прокуратураға дейін қайда жұмыс жасадыңыз, кім болдыңыз? Прокуратура органдарына дейін мен өзім сот отырысын хатшысы, сот жүйесінде жұмыс істеген 5 жыл. Сот жүйесінде. Жамбыл облысы бойынша қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында сот отырысын хатшысы қызметін атқарғанмын. Яғни алқа билердің қатысуымен өткізілетін сот отырыстары тәжірибемде кездеседі. Бұрында, яғни хатшы ретінде
ондай істерге қатысқан, білемін. А өзіңіз жаңа Таразын тумасын дедіңіз, Таразда оқыдыңыз ба? Білімді қайдан алдыңыз? Білімді жоғарғы оқу орны Қазақ ұлттық университеті, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде заң мамандығын бітіргем. Прокуратураға сіз сот жүйесінен ауысып келдіңіз, иә? Ішкі конкурс бойынша, иә? Қызық. Біз енді бізде қазақтарда кім боласың десем, прокурор боламын деген. Енді білесіз ғой, бізде әр балалардан сұрасаң, кім боласың? Юрист боламын, кім боласың? Прокурор боламын деп. Енді сіздерді көргеннен кейін қазір прокурор боламын деушілер көп болатын сияқты. Сондықтан жалпы прокуратураға келу процесі қандай болды? Yeah. Ашық па? Қаншалықты ашық, қаншалықты қиын деген сияқты? Сотта өзім жұмыс істеп жүрген кезде, осы прокуратура органдарына конкурс ашылды деп естігеннен кейін, тиісті құжаттарды өткізіп, тестілеуден өтіп, әңгімелесуден өтіп, стажировкадан өтіп, осылайша прокуратура органдарына қызметке өттім. Ол кезде ішкі конкурс деген жоқ. Ол сот пен прокуратураның ортасында ішкі конкурс жоқ. Прокуратураға өткеннен кейін ғана сот жүйесінен жұмыстан арыз жазып, прокуратура органдарына жұмысқа қабылдандым. Қазір жасыңыз нешеде? Қазір жасым 34-те. Мемлекеттік айыптаушы ретінде үлкен істерді жүргізіп жүрсіз. Әр істе жаңағы үлкен-үлкен мерзім, иә, қатан мерзім сұрайсыздар, иә, прокурор ретінде. Жалпы оның барлығы адамның өмірі, адамның тағдыры. Қаншалықты осы процестерде сіз өзіңізге, өзіңіздің ұсынысыңызға сенімді болып отырасыз? Яғни бір сот процесі барысында пікіріңіз ауысып, уайымдап кететін жағдайлар бола ма? Жалпы енді бәрі адамбыз ғой. Адам ретінде сіз өзіңіз қалай қабылдайсыз өзіңіздің шешімдеріңізді, ұсыныстарыңызды? Адам тағдыры шешіліп жатқан процестерде сіз прокурор ретінде қатаң, енді қылмыстық кодекс бойынша, иә, сіз нақты заңмен ұсыныстар жасайсыз. Бірақ адам ретінде өзіңіз іштей бір уайымдар бола ма? Адам ретінде жоқ, ішкі уайымдар болмайды, тек заң жүзінде көзделген айыпталған санкцияның шеңберінде жаза мерзімін ұсынамыз сотқа. Әрі қарай біз ұсынған мерзімді назарға алып, сот отырысында зерделеген дәлелдемелерді назарға алып, сот түпкілікті шешім қабылдайды. Өміріңізде болды ма бір сондай қатаң, өзіңіз сенімді болып жаза сұрағанда сот мүлдем басқаша шешім қабылдаған ситуациялар болды ма? Сұрамай қойын, қандай жағдайлар екен? Өзім практикамда жоқ, онда есімде қалған сот отырысы болған емес. Қашанда сіздің сұраған? Жоқ, енді нақ біз сұраған мерзімді әрдайым бере бермейді ол сот. Бере бермейді? Бере бермейді, әрине. Одан аз беру де мүмкін, кейде одан көп беру мүмкін. Бұл жерде сот біз тек ұсынған мерзімді ғана назарға алады, ал ары қарай... Мүлдем мысалы аз мерзім бергенде сіз мысалы өзіңіз қалай қабылдайсыз сондай сот шешімін? Жоқ, енді прокуратура әрдайым қатаң жаза сұралмайды ғой. Ол адамның жеке басына қарайды, жасаған іс-әрекетіне қарайды, жәбірленушінің пікіріне қарайды. Кейде жәбірленушілер айтып отырады сот отырысында, біз кешірдік, қатаң жазаламаңыздар деп. Сол кезде санкцияда белгіленген жазаны сұраймыз, ұсынамыз. Сіздер жүргізіп жатқан сот процесінде бір басшылық тарапынан сіздерге бір бола ма ұсыныс, әлде сіздер тәуелсіз жұмыс жасайсыздар ма, әр прокурор? Әрбір сот процесіне барар алдында дайындалу барысында тәжірибелі әріптестерімізден, оның ішінде басшылық құрамымен кеңес аламыз. Сол кеңес ала отырып жаңағы жұмыстарға жүргізесіздер, иә? Дегенмен прокурордың екеуі болып, ол қашанда бізде сондай процесс, иә? Бір прокурор болмайды сот процесінде. Жоқ, осындай ауқымды қылмыстық істер бойынша екі прокурор қатысады. Ал әдетте қалған істер бойынша жалғыз прокурор қатысады. Бір прокурор қатысады. Саяхат мырза, енді бұл резонанстық істі аяқталды. Дегенмен енді осы сәуірде қабылданған президенттің шешімімен қабылданған тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы заңнама бар. Енді Бишімбаевтың қатаң үкімі бар, мен бұл 24 жылды өте қатаң үкім деп санаймын. Енді осы үкімнен кейін, осы заң қатаңдатып жатқан заң аясында қоғамда бір өзгеріс болады деп ойлайсыз ба? Сенесіз ба? Аталған резонанстық қылмыстық істің нәтижесімен менің ойымша азаматтардың құқықтық сауаттылығы мен мәдениеттілігі арта түседі деп санаймын. Яғни осында ашық сот өзінің бір нәтижесін береді деп санайсыз ғой, иә? Бұндай
үкім, қатаң үкім. Осындай резонанстық қылмыстық істің нәтижесімен қоғамда азаматтардың сауаттылығы мен мәдениетіне арта түсіп, қылмыс жасаған әрбір азамат оның мәртебесіне қарамастан заң алдында бірдей жауап береді деп ойлаймын. Және Бишімбаевқа қатысты қылмыстық іс осының бірден бір дәлелі. Яғни бұл енді қаншама адам шулаған, қаншама әлемде айтып тарқалып кеткен Бишімбаевтың ісі құр жаңағы резонанс іс қана емес, әр адам өзінің жаңағы нәтижесін шығарып, өзінің енді сот ашық өтті ғой, құқықтық тұрғыдан әркім өзінің санасын білім алды деп ойлаймыз. Әр енді ең бірінші кезекте бұл жерде әр азамат, әр адам қандай да бір қылмыс жасаса, оның ішінде әйел адамға қол көтеру, әйел адамға қарсы жасалған қылмыстың осындай қатаң үкіммен жаңағы жариялануы бұндай қылмыстардың санын азайтады деп түйін жасауға болады ғой, негізінде. Қалай ойлайсыз? Әрине. Құрметті көрермен, құрметті қазақ елі, біздегі енді сонау қарашадан бері айтылып келе жатқан істің осы аптада іске нүкте қойылды. Әрине, біз көп нәрсені айтамыз, жазамыз. Өкінішке орай өліп кеткен Салтанат Нүкенованы енді өмірге қайтара алмаймыз. Жатқан жері жайлы болсын дейміз. Бірақ Қазақстанның сот жүйесі бір үлкен қадам жасады. Ол ешкімнің өзінің ешқандай мәртебесіне қарамастан жауапқа тартылуы, және де Қуандық Бишімбаевтың кейсі аясында біз Қазақстанда әр қылмыс жасаған азаматқа қатысты, азаматшаға қатысты қашанда осындай талапты қоя білу керекпіз деп ойлаймын. Қашанда қоғам өзінің позициясын белсенді айтып, белсенді білдіріп, белсенді талап еткенде ғана, менің ойымша, бізде қоғамда бір қандай да бір оқиғалар, қандай да бір жүйе өзгеруі мүмкін. Ол тек қана бізбен сіздің қолымызда екенін атап өткім келеді. Прокурорымызға, сіздің сұхбатыңызға рахмет айтамын. Енді үлкен іс болды. Әлі де айтылар, әлі де жазылар. Алдағы жүргізіп жататын істеріңізге сәттілік тілеймін. Қашанда ашықтықты, қашанда әділдікті енді өзіңіз көріп отырсыз, сіздерге үміт артылып отыр. Осы үмітті ақтай алсаңыздар деген ниет бізде.